Облыс полицейлері бұланды заңсыз атқан күдіктілерді ұстады. Қызылжар ауданының үш тұрғыны табиғи парк аумағында жабайы аңды атып қоймай, оны сол жерде мүшелемек болған. Бұл жыл басынан бері заңсыз аң аулаудың алғашқы жағдайы. Заңсыз аң аулау фактысы учаскелік полиция инспекторы мен Көкшетау ұлттық мемлекеттік табиғи парк инспекторы бірлесіп өткізген рейд барысында анықталды. Қызылжар ауданының Жалтыр көлінің маңында олар қарда жүретін техниканы және аңды бөлшектеп жатқан үш адамды байқайды. В один момент обнаружили три снегохода стоящие. Орманда тұрған қарда жүретін үш техниканы байқадық, және үш адам теріні қарға көміп жатыр екен. Мен өзіме жақын тұрған техникаға міне салып, қуа жөнелдім. Күдіктілердің бірі ұсталды. Ол 47 жастағы аудан тұрғыны болып шықты. Аталған факты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің заңсыз аңшылық бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Кейін аудан орталығының тағы екі тұрғыны да ұсталды. 2022 года. 2022 жылдың 30 қаңтарында Қызылжар ауданы полиция басқармасының кезекші бөліміне Қызылжар ауданының аумағында заңсыз аң аулау фактісі анықталғаны туралы телефон хабарламасы келіп түсті. Оқиға орны тексерілді, заттай дәлелдемелер алынды. Үш қарда жүретін техника, екі ұңғылы ижі мылтығы, жануардың мүшеленген еті тәркіленді. Күдіктілердің үшеуі де қамауға алынды. Табиғатты қорғау полицейлері қазіргі уақытта облыс аумағында қаңтар айынан тұяқты жануарларды атуға тыйым салынғанын, тек мамық жүнді аңдарды аулауға рұқсат етілген туралы еске салады. Ерекше қорғалатын табиғи аумақтарда аң аулауға болмайды. Әгерім Құсайынова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.